Мына каналға видео түсіру керек еді, ема актив жаман түсіп кетті. Ош, Иско звондап отыр ғой. Алло. Алло, Иско. Алло, чё там? Қайдасың? Етіп қоста келе жатсың ба? Ау, ау. Келе жатсың ба Иә, иә, қаладан? Келедім. Е, онда нан, пан сондай ала Иә, иә, саласың ғой. Қаладан сол. Иә, иә, келе жатырғанда ала саламын жолда. Давай онда. Иә, давай, давай, кел, жетіп қалдым уже. Давай. О, походу видеоға идея тапқан сияқтымын. Походу ше игнор ұстаймын ау деймін. Видео істеп кетейін онда. Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге Қызырали. Короче, достар, бүгін бізде кімге, яғни Искоға пранк болатын болады. Игнор ұстайтын боламын барынша. Қазір мен мынандай неғып киіп жүрмін осы? Ерназардың затын кие беретін әдет болып қалыпты. Сундугіне салып қояйын. Келе жатқан шығар Иско. Жақындап қалдым деді ғой. 5 минутта келем деді ғой. Мә, мэр болып шаршап кеттім, е. Зато бір жақсы ше, кайф. Келді ме екен? Қазір, достар, біріншісінде есік ашып сөйтем. Содан кейін уже игнор басталады ғой. Точно келе жатыр ма, е, қаладан? Жоқ қой че-то. PlayStation'да вообще ойнау желание қашып кетті, ей. Мынаны қараңдаршы, е, достар. Мына пицца уже дәмі кетіп қалған, окорочка ашып кеткен. Ан, достар, Иско. О, чё там, Иско, қалайсың? О, қалайсың, Али? Чё Ей, там? ормай. Даникпен видео түсіріп келе жатсың ба? А? Иә, жаңа ана сол қалаға барып келіп. Орманда түсіріп жүр ғой видеосын қалада. А, выживание ма? Е, онда сен барып киімдеріңді Иә, иә. ана бос шкафқа қоя бер менің бөлмемдегі. Иә, иә, айтпақшы, мен нан алып келдім. Қайда? Нан, слик жейтін. Қарны ашығанда жейсің ғой. Маған айттың. Бүйтіп кесіп Давай, әкелгенсің ба? шешініп келдім. Ау? Ештеңе, ештеңе. Короче, достар, игнор басталды, кеттік ал. Ё-моё. Очким шеш, знаешь, надо. Мана күн түсіп отыр, ё, соны Али қайда екен, айтпақшы, мен де жолда келемін, қарным ашып кетті. Барып бір нәрсе ішіп алу керек үйде не бар. Ал десең барып келдім ба, или білмеймін. Ойланып тұрмын да, е. Али, не істеп отырсың? Кеттік, шай ішіп алайық та. Өу. Сөйтіп мынау қатып қалдым ғой, не істеп тұрмын? Ей, құрсын барып. Өу. Ямай, плойканы сындырып тастады ғой. Ойбай. Ей, не дейді мынау? Қайда жүр? Барып Ау, видео мынау, түсіру е. керек еді. Сөйлесейші, не істеп? Ей, мынау қаяққа барып отыр? Ей, бері келші, қарны ашып кетті, бір нәрсе жеп алайық. Ей, Али. Ей, ей, жоқ кеткенсіз, көріп тұрсың ғой, жатқанын. А, А, мынау тиіп отыр. GTA ойнайықшы. Еу. Айбай, жолдары қатты ғой мынаның. Мә. Тренировка кетті. Прикол ғой, прикол. 2, 3, 5, 7, 8, 9, 11, 12, 13, Немене 14, тоқой 15, 16, 17, 18, 19, 20. Кеттік. Душ арайық. Іс, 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 Ойбай, отыр ғой. іс, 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 Ей, ей, іс, іс, ей, іс, іс, іс. Іс, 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 деп нені ұрып отыр? Ей, ей, мынау. іс, іс. Ей, не? Уф, Ей. Ах. Эй, қойшы мынау, надо. Ойбай, қасқа. Тамақ өзім ішіп ала беремін, онда келесің ғой. Ыс. Ыс. Қайдан? Е, мә. Орындығын қалай саған? Ойнады. Бу! Қорқытты ба? Не қылды мынау? Қайта аквариум қойыңыз. Ой, ладно, қойшы, не істеп жүрмін? Прикол ұстап жүрмін. Маған Ладно, қалай қоқса қоямын мен? Айтпақшы бар екен. Бүйтіп қоя салайын, ладно. Кім бар мына жақта? Али. Алихан жоқ қой. А. Немене өйтіп қосты? Ашыңызшы мына есікті. Блин, мойын қатып отыр жаман. Жайық, мына жақта нурка жоқ. Не істеп жүрмін ой? Ладно, Е, құрсын, барып магазинге барып не қайтайын. істесем болады? Е, Магазинге барып айтпақшы, қайтайын. магазинге барып маған бір. Е, е, сотка кола ма әкеліп берші. Е, естіген шығар, наверное. Ақша жоқ, достар, менде. А, ойнап көрейін. Так, қосыл. Е, бірақ Кеттік ал. міне жоқ. Так, Достар, мына жақта әзір не бар? әлі ешкім нервысына тиіп жатқан жоқ. А, Так. Б- б- Мәселен, кузницада отыра тұрмасам. Мынау осы кузницада ремонт жасау керек еді. Шіріп жатыр ғой. Офисқа барып қайтайық. Е, осы Алиден сұрамадым. Мына жақта бір бос бөлме тұр ғой, сол жаққа комнатаны салып тастайыншы деп. Мына жақта бір бөлме бар еді. Болып тастаған. Соны сұрап білейінші. Қайда кетті мынау? Магазинге кетті ше. Алматы, ой, Алматы деген. Е, қайда жүр мынау? Сонша қарны ашып кетті уже. Қайда мынау? Магазин, е, айтпақшы, мынау магазин, біз магазин ше, банкрот болып кетті ма, че-то ештеме жоқ мына жақта. Не тұр мынау? Ірімшік тұр, мына какой-то яйцалар бар. Алидің яйцосы. Ха-ха. Алидің яйцаларын. Не Ладно. прикол ұстап жүр мынау? Офисінде отыр ғой, айттым ғой, кола ма әкеліп берші деп. Е, Ош. не прикол ұстайсың ба? Е, компасын сындырып жіберді өзі. Ладно, мә. Е, бос жоқ, не қылып кеттің, не? Не керек маған? Әкеліп берші дедім ғой адам ұқсап. Мә, қара, ах, көтім. Көтім деген қалай кетті? Достар, малды қарашы, ойнауға мешать етіп жатыр. Ей, ешек, тұрсайшы. Не жынып тепсің? Мына жақта не бар енді? Қарны ашып кетті ғой. Так. Не кран да істемейді, мә, өмір не болып кетті? Е, Алина, сүтті алып тастайыншы, мынау. Тұрғанына уже бір апта болды ғой, ашып кетті ғой. Ей, тынып отырмын ғой. Ей, жыныма тиіп тұр ше. Ладно, қойшы. Бос, жынданып не істеймін? Тағы бір ұрып кетейінші. Жыныма тиіп тұр. Ну. Не істеп тұр, ну? Ей. Жыныма О, тиіп отыр, мал мә. телевизор сындырып тастаған иә. Оны бүйтіп қайтып қоя саламыз. Қарайын. Кола әкел дедім де, менен жыныма тиіп отыр. Ей. Мені қайттан қойып алған ба? Мә. Мә. Тұра бермейміз, достар. Е, мә, Е, қалайсың, геймпадты жетер? алып кетті. Е, жетер, тоқтаса, әңгіме айтайық. Қымбат Е, тұрады не ғой, болды, өзіме е? үйіме апарып қойдым. Әңгіме айтсай. Е, сол. Е, не болды? Е, ұрмаса, е. Жыным келіп тұр екен. Жедел, игнор ұста. Ей, құры. Жедел, игнор ұста. Ей, не дейді мынау? Е, қайсысы анау ұрып жатқан? Сол білмеймін ғой. Али ғой ұрып отқан, Али ұрып отыр сені, Али. Е, Али, ұрмаса, е, Али. Е, білмеймін, сол кім ұрып жатқан. Мен емес қой. Кеттік, әңгіме айтайық. Не істейміз? Али, сен ауырмасың ғой. О, сөйттім ба, сөйттім ба қазір. Қазір, қазір көрсетемін. Қазір, қазір көрсетейін, қазір, қазір, қазір. Қайып қойып алмасын, PlayStation емеш. Сферочки бірлікті қолданып көрмін. Ё-ма, жыныма келіп тұр кәдімгі, жыным келіп тұр мына. Мен құлақ санырып қойған ба, или мен көрін... Е, осы мен көрінбей қалған жоқпын ба, е? Айна бар ма еш? Айна да жоқ қой. Қарайтын, Біздің үйде терезе айна қарайтын. жоқ. Так. Қайда еді мына жақтағы пышақтар? Ей, мына пышақ несі? Жыныма тиді ғой. О, Алидің соткасы тұр ғой еще, қарап алайық. О, Ерназардың соткасы, Соткасы менің да соткам ақтасы. өзімде емес па? Тем более паролін білмеймін. Қайда еді мынау? Али, Алидің соткасын лақтырып жібермей ме еш? Екінші этаждан. Вот сам прикол, вот. Игнор, игнор, короче, полностью игнор. Мә, Ох. ей, қолыма алғаншы. Қазір, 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 қойдым. Так. Бүйтеміз да, лақтырып жібереміз. Давай, Алидің соткасы. Менің Да. соткам өзімде сияқты. Игнор саған. Так. Мына жаққа қайтадан қойып қояйық. Е, міне мынау жүр ғой, ей. Бергіші. Ей, Ей, бергіл. Мә, баш денем. Қазір мына жақта қалып отырамыз ғой. Тапса егер. Так. Қайда жүр? Бұтым көрінбей қалды ғой, аяқ киім. Аяғым көрінбей қалды. Ашып тастайыншы. Керек емес киінбеймін мына. Күн ысыдай тек пышақ алып алайын тек. Шамалы, если что, достар, мынау анда өтірік пышақ қой, өтірік. Это прикол ұстауға ғой. Маған прикол ұстау ма, қай жерде мынау? Қайда жүр мынау вообще? Ақ толық болды. Е, ол ютубқа қоямын. Павны сақтап тиді. Так, ютубқа бір жерінде отыр ғой. Ютуб осты артып кете беретін боламыз, проходной дверь сияқты. Бөлмесінде отыр. А, ана отыр ғой ана. Ей, Али, Ей! шықтып тастаймын. Прикол, прикол, прикол. Ема, мына Прикол. шын ба не? Шын ба не? Е, мана. Тупой прикол ғой. Шынымен тегіс жүр. Неғып өлтіріп тастадың? Пранк қой, қаз. Ей, Қайда ана? артыңдамын. Білетін болған. А, а, мына жақта жоқ. Ей, Пранк қой. Ей, ей, не, ей? Пранк қой, қаз. Не қас? Пранк қой, ей, ұр, қаз, ей. о, шеше. Пранк қой, ұрма, тупой ауырады ғой. Істеп жүрсің? Ұрма, ей, қаз. Ей, Ұрма, ұрма, ұрма. Ұрма. қолдарымен шаршадым. Е, мынау творческий өтіп кетті оны. Жерге кәсі көтінді айырам. Бұл қаяқта шығады енді? Ну ладно. Өлтіре береді да. Пранк қой, не болды? Кетші да. Пранк қой. Пранк күндірейін сені. Не, нормальный Ай, пранк ай, қой. ұрмашы. Игнор болып Ай, пранк. ұрмашы деймін. Е, кеттік тамақ ішейік. Сол ғой, қарны ашып кетіп жүр. Айтпақшы, мен видео түсіріп жатырмын, амандасып кетті. Е, хей, бәріне сәлем, достар. Е, видео түсіріп жатсың ба, или пранк ұстап жатсың ба? Екеуі де. Короче, давайте, достар, пранк бітті.